Ассаламу алейкум, ардақты ағайын. Қызыққа толы жаңа күнді бізден бірге қарсы алыңыздар. Қайырлы таң, құрметті көрермен. Жаңа күн жақсылыққа, ізгілікке толы болғай. Дүйсенбі ауыр күн деседі, бірақ бұл жаңа жұмыс аптасын сәтті бастауға кедергі болмайды. Иә, оның рас, Нұрболат, өйткені арайлап атқан таңды таңғы жаттығумен қарсы алайық. Олай болса, дәл қазір орнымыздан тұрып, бойымызды жазып, жаттығуға кірісейік. Қайырлы таң, достар! Сіздермен бірге мен Айдана, және мен сіздерге бүгін бірнеше таңғы жаттығу көрсетемін. Менмен бірге болыңыздар. Біздің алғашқы жаттығуымызды бастаймыз. Аяғымызды иық көлемін асырамыз да, екі қолымызды жоғарыға шапалақтаймыз. Секіру арқылы жасаймыз. Осылай 20 рет қайталаймыз. Бұл жаттығу бүкіл дене бұлшықеттеріне арналған өте интенсивті. 20-30 рет қайталаңыздар. Екінші жаттығымызға да келіп жеттік. Ол арқа бұлшықеттеріне арналған. Қолымызға ауыр зат немесе гантель аламыз. Төмен қарай кішкене еңкейеміз де, арқа бұлшықетімен шынтағымызды өзімізге қарай тартамыз қолымызды. Қолымызбен емес, арқамызбен жұмыс жасаймыз. Төменде демімізді аламыз да, тартқан кезде шығарамыз. Осылай 15-20 рет қайталаймыз. Үшінші жаттығымызды бастаймыз. Қолымызға ауыр зат немесе гантель аламыз. Бұл иығымызға арналған жаттығу. Қолымызды иық көлеміне түсіреміз де, жоғарға көтереміз. Осылай 15-20 рет қайталаймыз. Төменде демімізді аламыз, жоғарыда шығарамыз. Осындай жаттығуларды күн сайын орындауға ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар! Дәл осы күндері жаңа жылдық ұжымдық кештер өтіп жатыр. Ал мұндай кешке ерекше дайындалатын әрине аян. Е, қазір тақырыптық кештер ұйымдастыру ерекше сәнге айналды. Ал бір кешті ұйымдастыру құны қанша тұрады? Ұжымдық кештерді ұйымдастырудың ерекшеліктері қандай? Бұл жөнде тілшілер баяндайды. Жыл сайын әріптестермен бірге жаңа жылдық кеш өткізу дәстүрге айналып барады. Аздаған уақыттан кейін табалдырғымыздан аттайтын тауық жылын қарсы алу үшін де білек сыбана кірісіп, дайындығын жүргізіп жатқан жандардың қатары қалың. Жалпы ұжымдық кештерді өткізудің қаншалықты пайдасы бар және оның құны қанша, бүгін біз осы сұрақтар жөнінде әңгіме өрбітеміз. Ендеше назарларыңыз бізде болсын. Енді мен ойым бойынша негізі ұйымдастыру 100% қажет. Неге десеңіздер, өйткені адамдар бір жыл, мысалы, әрбір компанияны алатын болсақ та бір жыл жұмыс істейді, одан кейін негізі демалып қалу керек. Сол демалған кезде мен негізі енді қаншама адамдардың кездескенде біз айтамыз, ол қорытындылау бір осы жылдың айы дейміз. Сол кезде адамдар көптеген, мысалы, қандай жетістікке жетті, және де келесі жылы қандай пландары бар екен, сол кезде сол әңгелесу негізінде адамдар демалып қалады да. Новогодний корпоратив – это очень важное мероприятие. Расында 90% өмірімізді жұмыста өткіземіз ғой, жылына бір екі рет қана жұмен жиналу мүмкіндігі туады. Сол себепті ондай кештерге міндеттерде бару қажетте бойлаймын. Бұл өз кезегінде әріптестер арасындағы татулықты арттырады. Барлығын өтірі жақындастырады сөйті. Это сплощает нас всех. Енді ивент компаниялары мынандай бір ұсыныстар келеді. Мысалы, бір ресторанды алатын болса, олар 25-нен 31-не дейін біздің жаңағы мейрамханада осындай бағдарлама, шоу бағдарлама өткізіп берсеңдер сұрайды негізі. Олар жаңағы ішіне асаба кіру керек дейді, аяз ата деп міндетті түрде, одан кейін ішіне әншілер сұрайды.
Новогодний корпоратив. Это очень важное мероприятие. Біздің ұйымдастырып жатқан кешімізде шамамен 80-90 адам болады деп жоспарлап отырмыз. Әрбір адамның қалтасынан 7 мен 10 мың теңге аралығындағы қаражат шығады деп ойлаймын. Кеште барлығы карнавалдық костюмдер киіп келсін деген талап қойып отырмыз. Күнделікті жұмыстағы көріністен мерекелік кештегі бейне бөлек болуы керек қой. Среднее количество гостей на корпоративе у нас будет 80-100 человек. Қалан сыртында 10 мың теңге болса, қалан ішінде мысалы 2 есе көбірек болу мүмкін. Мысалы 100 адам болса, енді санаңыздар 3 миллион кете ма адам басына? 3 миллион кетсе, одан кейін шоу бағдарлама сол жаңа мейрамхананың ішіне кіреді. Ал егер олар басқа ұсыныс тапсыратын болса, мысалы бізге жарайды асаба, аяз ата, бишілер, бірақ біз әншілерді қалаймыз десе, олар мысалы төлеуі мүмкін үстінен. Новогодний корпоратив. Біз аяз ата мен ақшақарға тапсырыс бердік. Сондай-ақ жүргізуші әртүрлі ойындар өткізеді. Және жыл бойы өзінің шебер ретінде танылғандарға марапат табысталады. Жизнь мы проводим на работе. Со своими коллегами. Компания болсын, басқа да адамдар болсын, бір демалып қалсын. Одан кейін мақсат қоятын болса, сол мақсатқа жету керек. Бүкіл жаман нәрселер осы жылда қалу керек. Сондықтан да тек қана айтарым, барша біздің осы халыққа тек қана келесі жыл сіздерге жақсылық тілесін. Біз біреулер жаңа жыл мерекесін отбасылық мейрам деп жатады. Дегенмен жыл бойы бір терінің құшағын елеген әріптестеріңізбен көңілді кеш өткізуде тұрған ештеңе жоқ. Есте сақтайтын басты жайт жаңа жыл кешін сапалы өткізу үшін қалтадан шығатын қаражатты да аямау керек. Бастысы әдептен озбасаңыз болғаны. Абай Түзелбай, Роман Ван, жаңа күн. Құрметті көрермен, әр таңды көтеріңгі көңіл күймен және тәтті тағаммен бастау керек. Иә, дұрыс айтасың, мен сенімен толықтай келісемін. Тәтті тағамды дайындау үшін жаңа күннің аспаздары бізге көмектесетін болады. Иә, бүгін біздің ас бөлмемізде Бағлан мырза. Қайырлы таң. Құрметті көрермендер, әріптестер, сіздерді ас бөлмесіне таңғы ас дайындауға кірісуге шақырамын. Рұқсат болса, ендеше біз сіз жаққа барайық. Бағлан, бүгінгі таңертеңгілік асқа біз не дайындаймыз? Біз бүгінгі таңертеңгілік асқа, былайша айтқанда, құймақ дайындаймыз. Ол құймаққа бізге керекті басты нәрсе жұмыртқа, және ұн, консервіленген жүгері, шұжық, көкпияз және банан. Жұмыртқаны алдын ала қайнатып аламыз ғой? Жоқ, бұның бәрін біз бір ыдысқа ұсақтап тұрайтын нәрсені ұсақтап тұрып, араластыратын нәрсені араласып, тұз бұрышын келтіріп және қуырамыз. Ал сізге мен көкпиязды берейін. Сізге нұрболатқа. Ал сізге бананымызды аршып, ортасынан бөліп және ұзынан тағы да бір бөлсеңіз, оға дейін мен жұмыртқаны алып аршып берейін. Негізі бүгінгі тағамның құрамына қарап, мен не болатынды көзіме елесете алмаймын. Өйткені банан, көк, пиязы да бар, оны да бар. Қызықты бір тағам болайын деп тұр. Ерекше. Ерекше тағам. Мысалға таңертең тұрып, тоңазытқышты ашқан кезде осы өнімдерді көре тұрып, және сасқалақтамай алып, бәрін тоңазытқыштан шығарып, араластырып, осындай бір ерекше өздеріңізді таңғалдыруға керемет таңғас болады. Екіге бөлем, және ортасынан бөлем. Ортасынан бөлем. Жақсы. Сіз не істеп жатырсыз? Мінерде мен консервіленген жүгерін алып, ішіне ұн араластырып, және жұмыртқа араластырып, құймаққа ұсатып, істетіп жатырмын. Араластырып жатырсыз. Яғни төрт жұмыртқаны, екі жұмыртқаны жардыңыз. Және ұн қостым. Бір қасық ұн жетеді ғой. Ұн, және де тұз бұрыш, дәмін келтіріп аламыз. Жақсы. Үйреніп алу керек. Ертен таңертең үйге барып. Бізге көкпиясымыз нұрболат жеткілікті дейді. Жеткілікті ме болды? Алып сала беріңіз. Араластыра берейін, е? Араластыра беріңіз. Табаны қыздырып аламыз. Қойы ұғып істейік. Онды қостық. Онды қостық. Негізі қанша қасық он, қанша жүгері? Бұл жерде ішкене көз мөлшеріне, егер де қойы ұғып істейіңіз, ол тапаға жақсы аңғайлы және тез пісіреді. Ал көкпиязды да ошаққа саламыз. Енді айтып отырыңыз қанша қосатынымды. Қоса беріңіз, көбірек қосқан сайын дәмді және әсілі түстер, сары, жасыл түстер. Пияз деген өте пайдалы. Бүкіл вирустарды
барлығын өлтіреді. Оңай сияқты. Оңай? Өте. Негізі таңертеңгілік асқа оңай, тез дайындалатын тағам. Дұрыс қой, ә? Дұрыс. Және таңғы ас пісірген кезде еш ерінбеу керек. Және де әшекелеп өздеріңізді алдап бүкіл ниетпен, бүкіл махаббатпен дайындау керек. Бізге пияз керек емес қой? Пияз бізге керегі жоқ болды. Алып тастай қояй. Бізге керегінше қосып алдық. Табамызды қыздырдық, бірақ біз май құймадық. Не себепті? Мінерде бізде тапа әтіл болады, егер де болады ғой, күйдірілмейтін тапалар болады қазіргі заманда. Арнайы, иә. Егер сондай тапа болып тұрса, май жақпай-ақ қуыра берсеңіз болады. Жарайды. Ал егер де ескі тапа болып тұрса, бұрынғы заманға қарай. Онда кішкене май құйып, кішкене май құйып, жағып алып, қыздырып, сосын барып пісе беруге болады. Мінекей аламыз, бізге екі қасық. Екі адамға дайындап жатырмыз ғой, иә? Екі адамға дайындап жатырмыз. Әдемі болып жатыр. Және ошаққа сіздің алған туралған бананды жанына қоямыз. Бананды қуырамыз ба? Оны да қуырамыз. Төртеуін салайын ба? Банан зат алмасуға таңғысты өте керемет, және дәрумендерге бай, адамның дене мөлшеріндегі зат алмасуға өте жақсы көмектеседі. Мен бананды қуырғанды бірінші рет көрдім. Иә, жаңа күн бағдарламасында неше түрлі әдістерді үйреніп аласыздар. Эксклюзив деп қояйын. Қымбат көрермендер, мінекей біз арнайы бір тостаққа жүгері, екі жұмыртқа, туралған көк пияз, және де кішкене ұн қосып араластырдық та, мінекей қыздырылған табаға қойдық. Және де бірденен туралған банан және шұжықты салдық. Шұжық құрып жатыр. Иә. Кішкене азмас қызарыңқы түсіп береміз бананға да, шұжыққа да. Оларды араластырып отқан кезде құймақтымызда астын. Кішкене таба үлкендеу болу керек екен, иә? Кішкене таба үлкендеу болса да, егер де уақыт бар болса, асықпай-ақ бәрін қуырып, бірінші құймақты да қуырып алуға болады, бірінші сосын барып қалған шұжықты да, бананды да енді ыңғайлауға болады бәрін. Мінекей бүйтіп әдемілеп әшекелеп саламыз. 30 секундта біздің тағамымыз қуырылып болды. Бар жоқ, 2 минутта жасалды. Иә. Мінекей шұжығымыз әдемі қуырылды. Шұжықтың орнына басқа мысалы... Басқада мысалға неше түрлі көкөністер, тауық етін, сиыр етін тез пісетін жеңе. Егер де тозаңғышта асылған сиыр еті болса, оны да алып қолданып жүруге болады. Мінекей әдемілеп өзімізге көз қызығушылықтай саламыз. Мінекей біздің таңғы асты дайын болды. Бәрекелді. Мінекей Бағлан мырзаның көмегі арқылы біз 2 минутта, иә? 2 минутта пайдалы, тәтті, әдемі таңғы асты дайындадық. Ал қымбат көрермендер, дәмін татып көріңіздер, ұнаса күнделікті дайындаңыздар. Иә, керемет тағамдар біздің жаңа күннің асханасында. Астарыңыз дәмді болсын. Ас болсын. Тойдың болғанынан боладысы қызық демекші, 5 күннен кейін жаңа жылға қадам басқалы отырмыз. Әсіресе қыз келіншектердің бұл мейрамға ерекше дайындалатыны сөзсіз. Біріміз сыйлық іздеп шар құрсақ, басқамыз жеке сымбаттылығымызға көңіл бөліп жатамыз. Сымбаттылық демекші, бет әлпетімізді дәрілеуде биылғы маусымның басты трендтері қандай? Біз бүгін осы сауалдар төңірегінде пайдалы кеңестермен бөліспекпіз. Жаңа жыл мейрамында кез келген қыз келіншек есте қаларлықтай сұлу болғысы келеді. Әрине жарқырап, жылтырап тұратын әрлеу түрлерін таңдайды. Мысалы, смоки айс. Оның түрлері көп. Мысалы, жас қыз болса, лайтс түрін таңдаймыз. Егер өзі жарқын түстерді қалайтын болса, жылтыр және әр түрлі пигменттерді қолданып, ойындағыдай жасап беруге тырысамыз. 2017 жылды жақсылықпен қарсы алғыңыз келсе, бет әлпетіңізге ерекше ден қойыңыз. Арнайы косметолог мамандардың көмегіне жүгініп, тазалау процесінен өтіңіз. Сұлу көрінгіңіз келсе, опа талап жағыңыз, көз жанарыңызды смоки ай стилінде бояңыз. Егер біз әйелдер қауымына айтар болсақ, жасартатын, бет әлпетті балғын көрсететін әрлеу түрлері бар. Көзіне көп бояу жағып, көзқарасты дөрекі көрсетудің қажеті жоқ. Биылғы жаңа жыл түнінде визажист мамандар көзге басымдылық беруде. Демек, барынша көлемді етіп бояуға кеңес береді. Өйткені көзқарас барынша әсерлі көріну үшін бояудың алатын орны ерекше. Бет әлпеттің пішінін жүдету де визажистердің шеберлігіне байланысты. Ал ернімізді қайтеміз? Жылтыратамыз ба, әлде қызартамыз ба?
Еринге неғұрлым қарапайым түстерді таңдаған абзал. Мысалы, нью түсі жақсы келеді. Егер ашық реңді қалайтындар болса, қарсы болмаймыз. Дегенмен, барлығы бет әлпетінің ерекшелігіне байланысты таңдалады. Міне, қыз келіншектерге арналған жаңа жылдық алғашқы образ дайын болды. На самом деле я шила платье, оно такое. Негізі жаңа жылға гүлді көйлек тіктірдім. Сәйкесінше бет әрлеудің жарқын болуын қалайым. Өйткені жаңа жылдық кеш болған соң ерекше көрінгім келеді. Бірақ шектен шыққым келмейді. Образым жылтырақ болған ұнамайды. Міне осылай боянғаным көңілімнен шықты. Я вот очень довольна. Жаңа жыл түніне Голливуд мәнерінде әрленген макияжда жақсы келеді. Бұл стильдің артықшылығы ерінге қызыл немесе күрең түсті ерін талабын жаққан дұрыс. Сондай ақ марсал түсі бүгінде сәнде. Мұндай жағдайда көзді қатты бояуға болмайды. Тек түзу сызылған сызықпен міндетті түрде көлемді кірпік болуы қажет. Ең бастысы қастың қалыпы дұрыс салыну қажет. Себебі қиылған қасыңыз қарақат көздеріңізге ерекше сән беретінін ұмытпаңыз. Жаңа жылға арналған бет әрлеудің түрлері осындай. Оның үлгілерін бізге көрсеткен Альбера Нук студиясына үлкен рахмет. Бет әрлеуде ең басты оның ұзаққа сақталуы. Жаңа жылдық бет әрлеудің құны 7000 теңгеден басталып 30000 теңгеге дейін. Мамандар жаңа жыл қарсаңында визажистердің қызметіне жүгінетін қыз-келіншектердің саны артатынын жасырмады. Өйткені сұлулық нәзік жандылардың ең басты қаруы. Фариза Байелі, Ернұр Айдарбек, Жаңа күн. Жаңа жылды балалар асыға күтетін әрине белгілі. Иә, дұрыс айтасың, Диана. Ал балаларға ерекше мереке сыйлау тәсілдері қандай? Бұл жөнінде студия мейманы, Event агенттігінің қызметкері Жалғас Әлімбаев айтып береді. Қайырлы таң, Жалғас, студиямызға қош келдіңіз. Қайырлы таң. Жалғас, өзіңіз жақсы білесіз, жаңа жылды үлкен кісілерге қарағанда жас балақайлар ерекше көңілмен күтеді. Енді жылына бір келетін мерекені әсерлі, әдемі, естен кетпестей жасау үшін бір әділ тәсілдер бар ма? Әрине, балаларға арналған кез келген мерекені негізінде біз оның жас ерекшеліктеріне байланысты бөлеміз. Олар 1-ден 3 жасқа дейін, 4-пен 6 жасқа дейін, 7-пен 10 жасқа дейін және 10-12 жас деп бөлінеді. Дәл сол сияқты жаңа жылда балаларға дәл сол жас ерекшеліктерімен тойланады. Бұл жерде баланың өзінің ойлау қабілеті, арғартай дамуына байланысты біз қараймыз. Мысалы, 1-мен 3 жас аралығындағы бүлдіршіндер аяздаға сенетін болса, ал одан ересек жастағы бүлдіршіндер аяздаға сенбейтіндер де болады. Сол себепті 1-мен 3 жас аралығындағы балаларға міндетті түрде аязда ақша қар деген сияқты, ал одан үлкен балалар бұл жерде өзінің ойында жүрген, қиялында жүрген кейіпкерлері болады. Көретін мультфильмдегі персонаждағы кейіпкерлер болады, соларға сенеді, соларды аңсайды. Сол себепті де біз бұл жерде аниматорлардың көмегіне жүгінеміз. Кез келген аниматормен осы балалардың көңіл күйін көтеруге тырысамыз. Тағы енді 10-12 жас аралығындағы балаларға біз арнайы квесттер жасаймыз. Бұл ойындар, ойындар. Бұл тек баланың көңілін ғана көтеріп қоймай, бұның арғартай ойлануын және сол сияқты бір арғартай дамуын ойлау қабілетін дамытады. Арғартай ойлау қабілетін дамытады. Бұл жерде әртүрлі тақырыптағы мерекелік кештер болады. Сол сияқты жаңа жыл қарсаңында балаларға осындай керемет мерекелік іс-шараларды ұйымдастырамыз. Осы тұрғысында бір сұрақ, жалпы қандай ойындар ойнатылады? Ойындар бұл жерде қазіргі кезде егер де квесттерге келетін болсақ, бұл біздің дәуірімізге дейінгі миллион жыл, Гарри Поттер және мектептегі құпия оқиғалар деген сынды әртүрлі ойындар ойнатылады. Балақайлар тек қана жаңа жылды аяз атаны күтпейді, сонымен қатар сыйлықты да армандайды, аяз атаға хат жазады. Осы сәтте атананың енді басы қатып жатады ғой. Не әперсен болады екен, қалай сыйлық жасасам болады екен деген сияқты. Шыршаның астына қандай ойыншықтарды, қандай сыйлықтарды қою керек? Енді тағы да жас ерекшеліктеріне қарайтын болсақ, бұл жерде
бірден үш жастағы балаларға сыйлықтар бұлар үлкен-үлкен ойыншықтар деп қарауға болады. Өйткені кішкентай балаларды білесіздер, олар аузына салады. Әртүрлі сол үшін де біз үлкен қомақты ойыншықтарды қарау керек болады. Және де бұл су процедурасы кезінде бірге өзімен қолданылатын әртүрлі дыбыс шығаратын ойыншықтарды сондай кішкентай жастағы балаларға сыйлаған жөн. Ал одан арғартай 4-6 жасқа дейінгі мектепке дейінгі жастағы балалар бүлдіршіндер оларға қуыршақтар сыйлайды. Қуыршақтар, өйткені оның өзінің бөлек әлемі болады. Сол қуыршақты киіндіреді, сол қуыршақты ойнайды. Ал ер балаларға бұл жерде машинкалар сыйлап жатады. Өзінің автотұрағымен арналған, және өзінің уақытын өткізуге арналған осындай сыйлықтар болады. Жақсы. Рахмет жалғасымызды. Осы кеңестеріңіз біздің көрермендеріміздің кәдесіне жарайды деген сенімдеміз. Келе жатқан жаңа жыл құтты болсын. Сіздерге де құтты болсын. Рахмет. Әр жылдың өз берері бар. Өнер адам үшін де әр жылды қорытындылау өте маңызды. Биылғы 2016 жыл біраз өнер майталмандары үшін жемісті болған. Ұлтымыздың ұлттық өнерін дәріптеп жүрген Өмірқұлай Ниязов алдағы уақытта композиторлық қызметпен айналысатынын айтып қалды. Осы жылы біз біраз әндер жаздық. Ол қазақтың халық әні Қарағым-ай, Жақсан Тәңірбергеновтің термесі Өсиет, Әсет Бейсеуовтің әні Күткенде, Ерғали Көшербаевтың әні Қазақ дейтін халық бар. Көптеген ән термелердің барлығын енді эстрадаға өңдеп, қазақ сахнасына өзіміздің сахнада әйтеуір орындап жүрміз. Толқиды арнасында қуаныштан Каспий, Марал, Балқаш, Шалқар, бөлім, бөлім, бөлім. Самқа қазақ көрмей азап, қыран елім, мәңгілік жайнай берсін туған жер. Естеріңізге сала кетейік, биыл Өмірқұлай Ниязов Республика сарайында өзінің халық алдындағы есеп беру концертін өткізген болатын. Шығармашылық кеші дүркіреп өткенде білеміз. Наурыз айының 15-інде біз Конгресс холда Астана қаласында үлкен шығармашылық кешке дайындық үстіндеміз. Қазір әндер жазылуда, келісім шарттар, ол концертте қандай болады, қандай жарық болады, дыбыс болады деген сияқты келісім сөздер жүріп жатыр. Сондықтан бұйырса біз келесі жылды үлкен шығармашылық кешпен бастаға аламыз. Ал әнші Серікбол Сайлаубек тыңдармандарын келер жылы тек жаңа әндермен, жаңа бейнебаянмен қуантпақ. Ойында кино түсіру де бар. Қазір жекпе-жек әнін жазып арнайы бейнебаян түсіруді жоспарлап отыр. Ол фильмде, ол кинода рөл деген жоқ. Ең қызығы сол. Режиссер деген жоқ, сценарий деген жоқ, ең қызығы сол. Сондықтан да айтпай қойын, көрген кезде өзі түсінеді. Ең сұлу, әлем кезіп іздеген сен сұлу, сен сұлу, сәл көрмесем сағынышқа торшығу. Нақты жарыстар болды, сол жарыстардан алынған кадрлар болады. Әрине, менің трековый. Ал мына спортшылар, олар кәдімгі жарыста шынайы терлерін шығарып, шынайы қазақ елінің туын шынайы көтеріп атқан кезі жасандылық жоқ, арнайы бірдемелер ондай жоқ. Шынайы болып отқан дүниені шынайы осы жастарға, халыққа жеткізу. Келер жылы киелі сахнаның төрінен көріне беріңіздер демекпіз. Өнеріміз өшпесін, рухымыз асқақтай берсін. Мәдени құндылықтарымызды насихаттай берейік. Фариза Байелі, Илхам Аюпов, Жаңа күн. Жаңа жыл көңілді мереке. Дәл осы күндері ел ішінде түрлі мерекелік шаралар өтіп жатыр. Я, оның рас, мерекелік шаралардың тізімімен таныс болғыңыз келсе, келесі бейнематериалға назар аударыңыздар. Жиырма желтоқсан күні оңтүстік Қазақстан облысы опера және балет театрында «Сельская честь» операсының премьерасы қойылады. 27-28-30 желтоқсанда Астана опера театрында ұлы орыс композиторы Чайковскийдің «Щелкунчик» балеті ұсынылады. 28-желтоқсан күні Алматыдағы Бит Мүсірепов атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық балалар мен жасөспірімдер театрында жаңа жылдық оқиғаларға арналған жаңа жылдық бағдарлама өтеді. 5-6 қаңтарда Астана опера театрының үлкен залында «Хан Шайымда қонақта» атты балаларға арналған музыкалық спектакль көрсетіледі.
11 қаңтар күні Астана опера театрында әйгілі итальяндық композитор Джузеппе Вердидің «Травиата» операсы қойылады. 15-18 қаңтар күндері Астана опера театрында «Париж Құдай анасының соборы» атты балеті қойылады. 19 қаңтар күні Алматыда Абай атындағы Қазақ мемлекеттік академиялық опера және балет театрында «Біржан Сара» операсы қойылады. Жермасезінші универсиада ойындарына қызу дайындық жүргізіліп жатыр. Универсиада ойындарының логотипі қалай таңдалды? Бұл тақырыпты Универсиада 2017 дирекциясының маркетинг және лицензиялық өнім департаментінің қызметкері Қарлығаш Берікқызымен бірге талқылайтын боламыз. Қайырлы таң. Хош келдіңіз. Қарлығаш ханым, жалпы алдағы универсиада ойындарына логотип қалай таңдалып жатыр? Бұл жұмыстар 2012 жылы басталған, халықаралық емес, осы Қазақстан ішінде жаңа талынды жастардан конкурс жарияланды. 250-ден көп үміткер қатысты, сонымен қатар 240-қа жуық логотип, сонымен қатар 49 бой тұмар, сонымен қатар 50-ден астам ұран ортаға шықты. Өкінішке орай ол жаңағы логотиптер, жаңа нелердің бәрін біз бір үшеуде бір мағына, бір-біріне байланысты логикалық бір мағынаны беруге байланысты. Біз жаңағы бізге келген осындай конкурсқа қатысқан жұмыстарды көрме ретінде ұйымдастырдық. Көрме ретінде ұйымдастырып арнайы бір жұмыс тобын құрдық. Жұмыс тобында біз қазақстандық өте жаңағы ең мықты деген брендинг пен маркетинг The Good компаниясын шақырдық. Солар және конкурсқа қатысатын талантты суретшілер, дизайнерлер, жастарды бәріміз бірге отырып осындай жаңағы әдемі де рәміздерді шығардық. Универсиаданың логотип бөлек емес, бәрі бірге саналады, рәміздері болып саналады. Негізі универсиада ойындарының логотипі? Логотип мән мағынасы қандай? Логотип туралы айтып өтсек, ең алдымен жаңағы Халықаралық студенттер федерациясының міндетті бір бөлімі болып табылатын 5 жұлдыз жаңағы дүниенің 5 континентін суреттейтін. Және де латын әрпін У әрпі. Бұл элементтер міндетті түрде логотипте болу керек. Өйткені біздің де универсиада осы халықаралық ФИСУ деп аталатын федерацияның қолдауымен өткізіп жатқанда. Сондықтан біз өзіміздің жаңағы жастардың универсиада ең алдымен студенттік спортты болғандықтан қанатыңды кен серпіл логотипте де біз осында қазақтың ұлттық нақыштарымен бейнеленген қанаттың суретін көре аламыз. Яғни 5 жұлдыз, уарпы және де қанатыңды кеп көрсетті. Ең басты осыған мән берістірі? Осыған мән бердік, өйткені біздің бой тұмарда, ол деген Қазақстанда мекен деген жас сұңқар. Тек қана жоғары, тек қана... Жастар бейікке үшсін деп. Бейікке үшсін деп. Осындай бар жастардан ең кім мыңнан тұлпар жүзден жүйрік болатын, біздің сұңқар соның бір мәртебесі болып табылады. Қарлығаш ханым, енді елімізде үлкен бір дода болайын деп жатыр. Осы сәтті қолдана отырып, экранның аржанында отырған көрермендерді қай жерге, қашан болады деген сұраққа жауап берсеңіз, шақырсаңыз да болады. Әрине, құрметті қазақ халқым, бәріңізді шақырамын. 29 қаңтар мен 8 ақпан аралығында Алматыда өтетін 28 қысқа универсиадаға барлығыңызды келіңіздер. Универсиада біріктіреді жастарды, қазақ халқымызды, бәрімізді, сондықтан спортқа жақын болайық. Бір-бірімізді қолдайық, иә? Әрине. Қарлығаш ханым, студиямызға келіп, керемет ақпаратпен бөліскеніңізге көп-көп рахмет айтамыз. Күніңіз сәтті өтсін. Сіздің де күніңіз сәтті өтсін. Рахмет. Туған жерім басқан жерім өзіңді өткен ғұмыр көркем майқайдалам асқар белім туған жерім өлдірем
Құрметті көрермен, бізге берілген уақыт зымырап өтті. Сөз кезегін әріптестерімізге ұсынамыз. Біз жарты сағаттан кейін қайта ораламыз. Хабар арнасы қосулы болсын.